Қайырлы кеш, қымбатты көрермен. Жетісу телеарнасының тікелей эфирінде бүгін хабары, студияда журналист Данияр Болысбекұлы. Біз бүгін Алматы облысындағы эпидахуал жайлы және карантиндік шаралар туралы әңгіме қозғайтын боламыз. Олай болса, студия қонағымен таныс болыңыздар. Бүгін бізде қонақта Алматы облысы тауарлар мен көрсетілетін қызметтердің сапасы мен қауіпсіздігін бақылау департаментінің бөлім басшысы Қапсаламова Сәулет Баймұхамбетқызы. Қош келдіңіз. Сәлеметсіз. Қазіргі кезде Денсаулық сақтау министрлігінің мәліметі бойынша елімізде 94 мыңнан астам адамнан коронавирус анықталған, оның 67 мыңнан астамы жазылып шыққан, 1058 адам өкінішке орай қайтыс болған екен. Ал облыстағы ахуалға тоқталып өтсек, облыстағы жағдай қандай? Облыстағы жағдай бүгінгі таңда Алматы облысында осы өсу қарқынымен қарасаңыз, 4512 COVID-19-ның расталған жағдайы тіркеліп отыр. Соңғы тәулікте 22 жағдай тіркелді. Жалпы өсу қарқыны бір аптаға алсақ 1.1%-ді құрап отыр. Ал енді соңғы тәулікте 0.15%-ді құрап отыр. Яғни жалпы алсақ Алматы облысында өсу қарқыны төмендеуде. Төмендеп келе жатыр. Құрметті көрермендер, бүгін хабары тікелей эфирде өтеді. Яғни біздің байланыс телефондарымыз және WhatsApp желісінің нөмірі экранның төменгі жағында көрсетілген, бізге хабарласып, маманға қоятын сауалдарыңызды жолдасаңыздар болады. Сәулет ханым, енді мына жаңадан шыққан, бүгін ғана шыққан қаулыға тоқталып өтсек. Нөмірі 24-ші облыстың бас санитарының қаулысы шықты. Бұл 23-ші қаулыға толықтырулар мен өзгерістер енгізу. Қандай жаңалық бар? Енді қазіргі кезде осы эпидемиологиялық ахуалдың дұрысталуына, жақсаруына деп айта кетсек, соған орай көлік құралдарын қосалқы бөлшектерін сататын, сонген құрылыс материалдарын сататын, жабық базарлардың жұмысы қайтадан ашылады. Жабық базарлардың. Ал енді ашық базарлардың жұмысы азық-түлік емес толық барлық ашылады. Сонген қала ішіндегі, елді мекен ішіндегі қоғамдық көліктер уақытылы шектелмейтінде қылып сол көліктердің жұмысына рұқсат беріледі қайтадан жұмыс істеуіне. Яғни әдеттегі режиміндегі. Талдықорғандықтар, облыс орталығының тұрғындары осы қоғамдық көлік тоқтап қалған салдарынан біраз зардап шегіп, біздің телеарнаға мұң мұқтаждарын айтқан болады. Бұны естіген тәрізді. Бірақ бұнда қоғамдық көліктің, яғни жалпы оның себебі, біз енді қоғамдық көлікті тоқтатқанымыз себебі, қоғамдық көліктің іші кішкентай, мысалы, кез келген адамдар көп топтап жиналып кетсе, ол жақта өте қолайлы жағдай туады вирустың берілуіне. Сол себеп тоқтатқан болатынбыз. Ал енді эпидемиологиялық ахуалдың кішкене жақсаруына орай қоғамдық көліктерге қайтадан, бірақ өзінің алгоритмі бар. Яғни бас мемлекеттік санитарлық дәрігердің қаулысына, 43-ші қаулысына сәйкес қоғамдық көліктердің барлығы, яғни дезинфекциядан өту керек, желдетілуі тиіс, сол сияқты өзінің алгоритміне сәйкес барлығы кірген кісілердің, жолаушылардың барлығы маскада болуы тиіс. Сонген отыратын орнынан артық адам кірмеуі керек, мысалы отыратын орнынан, сонда адамның көп шоғырлануын болдырмас үшін. Сондай сияқты өзінің талаптары бар, сондай талаптарын сақтай отырып қоғамдық көліктер әдеттегі режимде жұмыс істей алады. Сондай ақ жаңа қаулының өзгерісінің ішінен біз байқағанымыздай көп қабатты үйлердің ауласындағы балалар ауласы рұқсат берілген тәрізді. Рұқсат берілді. Балалардың арасы рұқсат берілді. Өйткені балалар енді ол ашық ауада ғой. Ашық ауада болғандықтан балаларға рұқсат беріліп отыр. Ашық ауада, яғни желдетілетін жерлерде вирустың жұқтыру қаупі төмен ғой. Сондықтан қазіргі уақытта тағы да қайталап өтіп кетейін, енді эпидемиологиялық жағдайдың жақсаруына байланысты қазіргі де сол рұқсат беріліп отыр. Жақсы, қаулыға толықтыру, яғни 24-ші қаулы, бұл бүгін түстен кейін ғана жарияланды бұқаралық ақпарат құралдарында. Біз онымен сол түстен кейін ғана таныстық. Ал бірақ түске дейін біздің түсірілім тобы Алматы облысының орталығы Талдықорған қаласының базарын аралап көрді. Жаңағы азық-түлік емес сауда орталықтарында аралап көрді. Ол жерлер жұмыс істеп тұрды. Намбасаңыз, біз қазір эфирден видеоны көрсетейік. Видео дайын болса, бізге эфирге берсе. Мысалы, мынау қоғамдық тамақтану орны. Ағиық деген дәмхана. Мына жерде сауда жүріп жатыр. Ал мынау әлемді сауда орталығы базардағы. Бұл түске дейін болған жағдай. Елдің көбінде бетперде жоқ.
Енді бұл бойынша... Қазір-қазір, сәулет. Сонда яқынау Арбаттағы жағдай, халықтың жаңағы көшелерді жауап тастағанына ба, қарамастан халықтың көп жүруі, жабай сауда. Осыған дейін айтып жүрген жабай саудамыз жайына қалған сияқты. Мен маскым тұр ғой мен. Міне маскам. Шеш тастады просто. Жаңа қаулыда осы бетпердеге байланысты не айтылады бізде? Бетперде тағу міндетті болып қала береді. Бетперде тағу міндетті, және бетпердені барлық жерде тағу міндетті. Далада болсын, адам көп жиналған жерлердің барлығы, мысалы жаңағы сияқты жерлерде, ғимараттың ішінде болсын, медициналық ұйымға кіргенде болсын, кез келген жерде адам бетперде тағуға міндетті. Яғни қаулыға сәйкес. Кеше бұқаралық ақпарат құралдарынан оқығанымыздай, еліміздің денсаулық сақтау министрі Алексей Цой, бетпердеге қарсы көрсетілімі бар азаматтар бетперде тақпаса да болады деп бір екі жақты пікір айтып қалды. Енді біз барлығын бұйрыққа сәйкес жұмыс істейміз ғой. Бұйрыққа, қаулыға, сондықтан жаңағы денсаулық сақтау министрінің бұйрығына сәйкес жалпы кез келген жерде бетперде киюіміз тиіс, киюіміз керек. Ал енді ондай да өзгерістер заңды түрде келіп жатса, қандай да бір адамдарға бетперде тақпай қойса болады денсаулық жағдайына байланысты деп, әрине ол адамдар анықтамасын, яғни жалпы көрсеткен жағдайда бетперде тақпай қойса болады. 5 жастағы балаларға 5 жасқа дейін бетперде тақпауына рұқсат берілген екен. Бұл баланың организміне байланысты ма, жоқ, неден туындаған? Жалпы мына COVID-19 балаларда өте жеңіл өтеді. Бұның ерекшелігі жалпы дүниежүзі бойынша балаларда өте жеңіл өтеді. Соған байланысты болу керек деп ойлаймын. Ал жаңағындай қоғамдық тамақтану орындары, немесе талапқа сай емес, жаңағы азық-түлік емес базарлар, жұмыс істеген, бұндай карантин талаптарын бұзғандар көп пе біздің облыста? Бұндай карантин талаптарын бұзған әрине де бұзған бұзушылықтар күнделікті анықталуда. Бізде әр облыста мониторинг топ құрылған. Яғни жаңағыдай жағдайлар кездескен жағдайда яғни департамент, полиция департаменті бар, әкімшілік бар, біздің қызмет бар, санэпид қызмет, солармен бәрімен қосылған мониторинг топ құрылған. Осы мониторинг топпен қазіргі уақытта барлығы әкімшілік жазаға тартылуда бүгінгі таңда. Сондықтан қандайда осындай бұзушылықтар анықталған жағдайда ол кісілер яғни заң алдында жауап береді. Осыған дейін шыққан қаулыларға сәйкес мемлекеттік мекемелердегі қызметкерлердің 80% қашықтан жұмыс істеу қарастырыңыздар делінген. Жалпы сіздердің жағдайда қандай жүріп жатыр? Мемлекеттік мекемелерде вирус анықталып жатқан жағдайлар бар? Иә, бар. Біздің мекемемізде мамыр айынан бері жаңа қызметкерлеріміздің 80%-ға дейін 80%-ға дейінгі қызметкерлеріміз мамыр айынан бері осы қашықтан жұмыс істеуде. Ал басқа мемлекеттік мекемелердің осы талапты орындап жатқанын қалай тексеріп жатсыздар? Басқа мемлекеттік мекемелерден біз мониторинг жинағанбыз. Сол мониторингке сәйкес олар да 80%-дан аспауы тиіс. Бірақ басқа мемлекеттік қызметкерлерден есеп алып, сол бойынша мониторинг жасаудамыз. Мониторинг жүргізіліп жатыр. Жүргізіліп жатыр. Ал көшеде бетпердесіз жүрген азаматтармен оларға түсіндіру жұмыстары немесе осындай фактілерді болдырмау қалай жүзеге асып жатыр? Мониторинг топпен жүргізілуде оның барлығы. Әрбір айттым ғой, әрбір ауданда мониторинг топ құрылған. Сол мониторинг топтармен осындай жаңағы алдын алу жұмыстары жүргізілуде. Мысалы, кейбір аудандарда демеушілер есебінен, мысалы, кейбір біздің Алматы облысының кейбір аудандарында демеушілер есебінен қазір енді көптеген маскалар сатып алынып жатыр ғой. Сол демеушілер есебінен сатып алынған маскалар, мысалы, маскасыз жүрген кісілерге, мысалы, маска таратып жатыр. Сіз маскасыз жүрсе де, ол кісіге, мысалы, бірден шара қолданылмай, мысалы, маска беріліп, міне сізге маска, киіңіз, шешпеңіз деп сондай сияқты жаңа ағарту жұмыстары. Заңдық талабы қалай? Бірінші рет ескерту беріле ме? Жоқ, бірден айыппұлға тарта ма? Бұл жағын кім қарайды? Бұны полиция департаменті қарай ма? Жоқ, сіздер? Полиция департаменті қарайды. Полиция департаменті қарайды.
Жақсы, мына саябақтарды жауып қойдық делік. Жаңағы адам көп шоғырланбасын. Бірақ мына туристік нысандар, туристік базаларға 50%-ға дейін адаммен қамтуға рұқсат берілді. Берілді. Бұл жерде жағдай екіұшты сияқты. Ертең сол 50%-дық адамдар бәрі бір жерде шоғырланып алуы мүмкін. Тамақтанғанда бірге отыруы мүмкін. Көлге түскенде немесе суға түскенде бірге жүруі мүмкін. Бұл жағдай қалай бақыланады? Барлық туристік базалар бағанада айтып кеткендей бас мемлекеттік санитарлық дәрігердің қаулысына сәйкес өзінің алгоритмі бар, талаптарына сәйкес сол талаптар міндетті түрде жаңағы мониторинг топтармен тексеріліп тұрады. Тексеріліп, қандай да бір кемшіліктер анықталса, оның барлығы жаңағы полиция департаментімен бізге не беріледі, ұсынымдар беріледі. Сол арқылы біздің қызметпен әкімшілік шара қолдануда. Қымбатты көрермендер, біздің хабарымыз тікелей эфирде өтіп жатыр, яғни тікелей эфир телефондарын экранның төменгі жағынан көре аласыздар. Сол секілді бізге WhatsApp желісінде хат жолдауларыңызға болады, сұрақтарыңызға хабар барысында жауап аласыздар. Сәулет ханым, сондай-ақ, қоғамдық көліктер кеше тоқтады ғой. Сол кезде біздің енді осындай жағдайда пайда ойлап қалмаса да болатын еді, бірақ такси жүргізушілер бағасын көтеріп алды, басқа-басқа кеше бізге шағымданған халықта есеп болған жоқ. Осындай жекеменшік таксиді бақылауға сіздерде қандай да бір құзырет бар ма? Олардың санитарлық талаптарды сақтап отырған тексеруге? Енді таксилердің жұмысын полиция департаментінің қызметкерлерімен олар жалпы таксидің ресми қызметтері ғана жұмыс істеу керек негізінде. Таксидің ресми қызметтері ғана жұмыс істеу керек, яғни қандай тіркелген өзінің лицензиясы бар деген сияқты. Санитарлық талаптарға сай болатын. Сай болатындай, яғни сондай қызметтер ғана жұмыс істеу керек таксидің. Және оны, яғни құзырлы орган, ол департамент полиция, сол кісіне бақылап отыруы тиіс. Жақсы, бізге хабарласқан көрермен бар екен, сауал тыңдайық. Кеш жарық. Аха, сәлеметсіздер ма? Сәлеметсіздер ма? Мен сұрайыншы деп едім, біз келін түсіріп едік. Соған бір 10-15 шақты адамға үйге күтуге болады ма? Оған қандай не бар? Қазір келім түсіріп жатыр ғой бәрі сол. Көлік тұрып жатады, жаңағы акиматтық аппараттан қандай бір рұқсат қағаз бір нәрсе аламыз ба? Или штраф салып жатыр ғой бәрі жерде. Соны қалай жасауға болады? Рахмет. Сәлеметсіз бе? Жоқ, қазіргі таңда 3 адамнан артық жалпы бір отбасын қоспағанда, мысалы жақын отбасын, туыстарын қоспағанда, 3 адамнан артық жиынды өткізуге болмайды. Болмайды, себебі мысалы сіздер 15 адамға жинаймын дейсіздер, ал 15 адамның ішінде мысалы үлкен адамдар да бар, қандай да бір созылмалы аурулар бар адамдар да бар. Қазір талай-талай естіп жатырмыз мысалы, жаңағы неге барады, қандай да бір тойға барды, жиынға барды, артынан кейін артық қайғылы болып, яғни қайғылы жағдайлар көп, ондай өте көп. Әрбір семьяда бір сондай бір таныс кездесіп жатыр, иә, әрбір семьяда болып жатыр ондай жағдай. Немесе әрбір семьяның бір таныстарында ондай жағдай болып жатыр. Өте көп. Сондықтан мына кісі ана жаққа барып еді, жоқ бір неге асқа барып еді, қырқына барып еді, бірақ содан кейін барғаннан кейін мысалы 1-2 аптадан кейін мен қайтыс болып отыр деп оны естіп жатырмыз. Сондықтан ол болмайды. Қазіргі уақытта жиын қандай жағдай болса да адамды жинауға болмайды. Жиынға қатаң тыйым салынады. Жиынға қатаң тыйым салынған. Енді болжамдар қандай? Мамандардың алдыға болжамы қандай? Мысалы, келін түсірген, құдалық жасаған, басқа-басқа той томалақ қуанышын атап өткен азаматтар белгілі бір мерзімге есеп жасай ала ма? Алдағы мүмкін 42 айында, қазан айында дегендей. Болжам бар ма осындай? Енді жағдай түзеледі, дұрысталады дегендей. Бұл көрдіңіз бе, бұл жаңа вирус қой. Бұның болжамы мысалы, бұл қаңтар айында пайда болғанда айтты. Күн ыстықта көктем шығысымен 2-3 ай сәуір айында бұл вирус жоғалады, түбегейлі деді. Басында айтты, бұл вирус жеңілдеп, жай ғана вирусқа, яғни сезонный ОРВИ дейміз ғой, біз мерзімді жервилар, мысалы, жіті респираторлы вирус. Сол сияқты айналып кетеді, өте жеңіл болып кетеді деп айтты. 2-3 айдың ішінде адамның организміне бейімделіп, кез келген өз грипп болсын, кез келген жаңағы ОРВИ дейді ғой, солар болсын, жаңа түрлері мысалы гриптің адамның организміне бейімделіп жеңіл түрге айналып кетеді, сондай түрге айналып кетеді деді. Содан кейін ал енді сәуір айында ондай болған жоқ, мысалы ол ауырлай түсті, иә. Енді күн ысығанда бұл вирус мүлдем түбегейлі жойылады деді, ондай да болған жоқ.
сондықтан мен сіздерге қазір аяқта өтірікші болып қыркүйек мүмкін емес, мүмкін емес. Көрдіңіз ба, вирус, жаңа вирус өзін өте ерекше көрініс беріп сәт сайын мутацияланып отыр. Иә, сәт сайын мутацияланып жаңа бір ауырған адамның өзі мысалы 2-3 айдан кейін мысалы иммунитет, иммуноглобулиндер түсіп 2-3 айдан кейін қайтадан ауырады деген мысалы болжам бар. Сондықтан 42 айында барлығы жақсы болып кетеді, вирус өліп кетеді деп айту мүмкін емес. Оны Біріккен Ұлттар ұйымының өзі ешқандай қазір мысалы нақты бір болжам жасап отырған жоқ. Олар қайта қорқып отыр осы 42 қазан айында вирустың келесі кезекті толқыны шығуы мүмкін. Кезекті толқыны болуы мүмкін деп қорқуда. Жақсы, бізде көрермен сауалына тағы да кезек береміз. Қайырлы кеш. Өкінішке орай бізде байланыс үзіліп қалды. WhatsApp желісінде сауал бар екен. Сәлеметсіз бе, Рақышев көшесіндегі асхана неге тексермейді, қазіргі уақытта жұмыс жасап жатыр дейді. Бұндай мәліметтерді азаматтар қайда жолдау керек? Бұндай мәліметтерді азаматтар департамент полициясына немесе біздің санэпид қызметке жолдау керек. Яғни ал мына қоғамдық моншалардың жұмысы тоқтатылды ма? Мына қаулыға сәйкес жоқ, жалғаса бере ме? Жоқ, қоғамдық моншалардың жұмысы тоқтатылған. Тоқтатылып тұр, иә. Тағы да бір көрерменіміз сауал жолдаған екен. Яғни қоғамдық моншалар жұмыс істемейді қазіргі кезде. Сәулет ханым, сондай-ақ біздің өңірде дәрі-дәрмекпен қамту көрсеткіштері тұрақталды деген ақпарат болған. Жан-жақтан, жаңағы СК фармациядан бөлінген дәрі-дәрмектер. Бірақ тұрғындар әлі де дәрілердің жетіспеушілігін алға тартады. Бұл мәселе қандай? Оның негізінде бірнеше себебі бар. Мысалы, аспирин, парацетамол, барлығының көбінесе сатып алатын дәрілері аспирин және парацетамол, дене қызуын түсіретін. Және қан суытатын. Иә, және қан суытатын деп. Ол дәріханаға түскен уақытта бізде бір адам келіп, оның 100 данасын алып кетуі мүмкін. Бір адам келіп. Сондықтан ол енді ол адамға 100 дана деген ол өмірі енді бір 10 жылға жарайды шығар. Ол 100 данасы, ол аспирин. Ол ескіріпте кетеді. Ескіріпте кетеді, оны ескермейді адамдар. Оны ескермейді, сондықтан өздеріңізге керекті ғана бір данасын, екі данасын ғана алса болады, басқа адамдарға қалдырып дегендей, қорда қалдырып. Бірақ оны адамдар оны ойламайды. Ол ескіріпте кетеді, ертең оны лақтырып та жатады. Керек емес болып қалады ертең оны. Сондықтан адамдар ескіріп, негізі қазіргі барлық аптекалардың, барлық дәріханалардың қоймаларына бұл дәрілер келіп түсуде. Бірақ келіп түскеніне орай халықта жаңағы шілде айында мына қатты дәріге тапшылық болып кетті ғой. Сол адамдардың санасында қатты яғни бір өзгерістер енгізген болу керек. Сондықтан адамдар дәріханаға барғанда оны еселеп алады да барлық заттарды. Сонымен қатар мына аспирин мен парацетамолдың кез келген дәріханада аналогы бар. Мысалы аспирин УПСА дейді. Сондай аспирин УПСА, УПСАРИН УПСА сияқты аналогтар бар. Парацетамолдың эфирелган УПСА сияқты аналогтар бар. Тайлалхот дейміз, терафлю дейміз, грипко дейміз, гриппол дейміз. Олардың құрамының барлығында парацетамол бар. Сонген ибуфен ол көбінесе енді балаларға. Балаларға. Бірақ оны үлкен адамдарға да ішуге болады. Жалпы ибуфен дене қызуын түсіреді. Яғни стероидті емес противовоспалительный препарат дейді ғой. Соның қатарына жатқызылады. Сондықтан үлкен адамдарға да оны ішуге болады. Осы дәрі-дәрмекке байланысты басында шектеу болды ғой. Бір адамға мысалы 10 қораптан артық дәрі сатпау керек деген. Осы шектеулерді енгізуге кедергі жоқ шығар ешқандай? Жоқ, ол шектеулер болғанымен мысалы бір семьяда 5 адам тұрса, ол 5 адамға 5 адам 5 рет барса, ол дәріні өзіне керек дәріні түгелде алып кетеді ғой. Ол шектеулер болғанының өзінде көрдіңіз ба, адамдар сондай айла табуда. Кішкентай ғана вирус адамдардың санасына қалай ойран салып жатыр деңізші, бұлай айтқанда. Жарайды, дәріханалардағы жағдайды қоя берейік. Ал енді COVID пен емдеу орталықтарындағы жағдайға тоқталып өтсек. Облыстағы ахуалымыз қандай? Бүгінгі таңда инфекциялық және провизорлық орталықтардың яғни несі толтырылуына келсек, 520 орын инфекциялық төсек бар бізде. Соның бүгінгі уақытта 212-сі толтырылған, яғни 41%. Шілде айындағыдай 100% толтырылған, қазір медициналық ұйымдар жоқ. Қазір медициналық ұйымдар. Ал провизорлық орындарға келетін болсақ, яғни COVID-ке
күдікті науқастар жататын. Провизиялық орталықтарға келетін болсақ, 3560 төсектің 1292-сінде науқастар бар, яғни 36%. Көріп тұрсыздар, бізде қазір жүктелу, қор бар, медициналық ұйымдардың жүктемесі 50%-ға жетпейді. Яғни 30-40% ортасында болып тұр. Яғни бұның өзі, яғни аурудың бәсеңдегенін бір көрінісі белгісі. Яғни еліміздің бас санитары айтқандай, Айжан Есмағамбетов айтып өткендей, үшінші толқын болатын болса, біз оған дайынбыз ба қазіргі кезде? Үшінші толқынға... Жоқ, енді жаңағы ауруханалардағы төсек қорларын айтып жатырсыз. Бұл сол дайындықтың нышаны ғой. Дайындықтың нышаны, сонымен қатар осы өкпені жасанды желдету аппараттарының да бірталай қазір сатып алынуы күтілуде, яғни тапсырыс беріліп қойды. Тапсырыс беріліп қойды. Сонымен қатар оттегі құрылғыларына да тапсырыс беріліп қойды, яғни оттегі концентраттарына да, яғни күзге дайындық жүргізілуде қазіргі уақытта. Дәрі-дәрмек қоры да қазір толтырылуда. Сонымен күзде егерде бұның тағы да бір толқыны болатын болса, соған дайындық жүргізілуде медициналық ұйымдармен. Енді осы жерде азаматтардың өзіне айта кетер кеңесіңіз бар ма? Денсаулықты қалай күту керек? Азаматтарға айтатын кенесім, яғни қазір енді бәрлеріңіз үйрендіңіздер ғой сақтық шараларын. 2 метр ары қашықтық міндетті түрде қайда барсаңыздар да. Бізде бәрібірде азаматтарда сондай не қалған. Мысалы, почтаның алдына барса да, банкоматтың алдына барса да, кезектен тұра қалып қалатындай біреу бір шыр, сондай бір қалып қалатындай, сондай бір-біріне тіресіп тұрады, тіресіп тұрмаса, кезектен біреу оны алып сайтын сияқты. Сондықтан бәрі біледі қазір, алдын алу шараларын бәрі біледі, бірақ оны дегенмен де кейбір адамдар оны қолданбайды. Сондықтан маска кию міндетті түрде, 2 метр арқашықты ұстану, сонымен қолды антисептиктермен үнемі қолды өңдеп жүру. Яғни ескін тұтқасын ұстадыңыз ба, мысалы, магазинде? Одан кейін шыққаннан кейін, магазинге кіргенде, кез келген қазір магазинде санитайзер тұрған антисептиктер. Сонымен қолды өңдеу, шық бар жатқанда қолды өңдеу сияқты, сондай қарапайым сақтық шараларын қолдану керек. Ол біздің өміріміздің, яғни ол тек қана коронавирустан ғана сақтамайды, ол өте көп инфекциялық ауруларын сақтайды. Мысалы, жеті ішек инфекциялары бар, дизентерия бар, салмонеллез бар, басқа да жеті респираторлы вирусты инфекциялары бар, басқа да, мысалы, ауа тамшылы берілетін қызылша, қызамық, ветрянка дейміз, сондай инфекциялары бар. Сол жалпы сол инфекцияларын көпшінен сақтайды. Сондықтан бұл біздің өмір бақи ұстанымыз болып кету керек. Бұл жалпы сақтану шаралары өмір бақи ұстанымыз болып кету керек. Мына маска кигенде біз бірінші кезекте көбісі ойлайды, өзімізді қорғайды деп. Маска кигенде, мысалы, көбісі қазір естіп отырсыздар, бессимптомная форма дейді. Яғни симптомсыз формалар өтіп отыр. Маска кигенде адам бірінші кезекте сыртқы ортасын қорғайды. Ол бессимптомная формасы болса, вирусты шығармайды, вирус сол масканың ішінде қалады. Сыртқы ортаға вирустың 70% ішінде қалады екен, мысалы, 30% ғана сыртқы ортаға шығады екен. Сондықтан ол қоршаған ортасында қорғап жүреді. Маска киген адам. Сондықтан бұл біздің ұстанымыз болып кету керек. Алайым, солай болғай. Сондай ақ біздің республиканың танымал дәрігерлері осы жаз мезгілдерін пайдаланып, адамдар өз иммунитетін көтерумен айналысу керек. Яғни дұрыс тамақтану, салауатты өмір салтын ұстану, жаман әдеттерден аулақ болу дегенді айтып жатыр. Бізге WhatsApp желісіне жазған тағы да бір көрерменіміз бар екен. Мен 17 күн ауыр жағдайда пневмониямен ауырып, өмірмен өлім ортасында жаттым. Қазір жақсымын, маған үкіметтен қандай да бір көмек болама, ары қарай ем алуым үшін дейді. 19 жасар қызым да ауырып үй жағдайында ем алуда. Олар біздің жағдайымызда ешқандай дәрігер білмейді, бізге көмегін бермейді, қандай көмекке... Яғни бұл адам өзінің участок дәрігері бар ғой. Участок дәрігеріне бару керек. Яғни дәрігеріне барып қаралады. Ол жақта өзінің жалпы қан анализі бар. Қандайында бір рентген, компьютерлік томография бар, соны өтеді. Соған қарай врач, дәрігер, мысалы, керекті емді сол жерде тағайындау керек. Ал енді мен бұл кісінің білмеймін ғой, бұл қандай, мысалы, санатқа жататын. Мүмкін бұл кісі бір қандайда бір... Тіркелген мекен жайы бойынша дәрігермен хабарласқан дұрыс. Ал енді қандайда бір мемлекеттің, яғни қандайда бір мүгедектер санатына бар, жататыны бар. Жұмыссыздар санаты бар, сонда бір санаттарына жатса, мемлекеттен қандай да бір көмек көрсетілі мүмкін шығар, бірақ енді ол кісі жалпылама жазғанда. Жалпылама жазып отыр. Сонда яқы
тұрғындардың арасында бір түсініспеушілік бар. 17-ші тамызда карантин аяқталады, яғни 18-ші, 19-ші тамызда біз 60-70 адамға ас бере аламыз, немесе құдалық жасаймыз, қыз ұзатамыз деген секілді. Жоқ, ол 17-ші тамыздан бастап карантиндік шаралар мүлдем барлығы алынып тасталынбайды. 17-ші тамыздан бастап біртіндеп карантиндік шаралар шешіледі. Біртіндеп. Яғни эпидситуация жақсарып жатса, карантиндік шаралар ары қарай шешіле береді. Ал эпидситуация егерде қиындай түссе, қандай да бір шаралардың ішінде тиімді бір шаралар қайтадан енгізілуі мүмкін. Сондықтан енді 60-70 адамға әзірге мүмкін емес. Сәулет ханым, өкінішке орай бізге сұхбатқа берілген уақыт та өз мәресіне таяды. Уақытыңызды бөліп бізге көрермендерге сұрақтарына жауап берген үшін алғыс айтамыз. Қымбатты көрермен, эфирде амандықта жолығайық. Жақындарыңызға жанашыр болыңыздар.